Қайырлы күн баршаңызға, тоқымас радиосына қош келдіңіздер. Мен Айгүл Нұрпейісқызы, бүгін сіздерге мынадай әдемі узорлы шұлық тоқудың үлгісін көрсетемін. Шұлық 37-ші размерге тоқылған. Шұлықтың тоқылуы қонышынан бастап бірде бір резинамен тоқылып, одан кейін узор тоқимыз. Одан алдын тоқып аламыз дағы жандарын тоқып, узормен табанын тоқып, соңында артын тігіп қосамыз. Енді ол шолықты тоқу үшін бізге керегі біз. Біз менде шолықты тоқитын екінші номерлі біз. Және айналма біз. Айналма біз олды екінші номерлі қайшы. Және күршек біз, немесе ине жіп күршек біз. Бізге шолықтың артын қосу үшін ғана керек. Жіп. Жіп менде үш түсті екі қабатты кавказ жібі. Енді бізде негізгі жіп осы күлгін жіп болғандықтан, шолық тоқитын бізімізге 42 ілмек іліп алып, оны 12 қатар бірде бір резинамен тоқып шығамыз. Бірде бір резина дегеніміз бір оң бір теріс резина. Немен 42 ілмекті бірде бір резинамен 12 қатар тоқып шықтым. Енді осы 42 ілмекті оң жағынан оң, теріс жағынан теріс қылып 2 қатар тоқып шығамыз. Немен екі қатар тоқып алдым, оң жағынан оң, теріс жағынан теріс қатармен, теріс ілмектермен. Енді сирен түстес жіпті қосып, узорды тоқимыз. Бұл мына бірінші узор. Ол үшін жіп ауысқандықтан бірінші ілмекті тоқып аламыз. Одан кейін екінші ілмекті де тоқып аламыз да. Тоқып алдық. Енді мына үшінші ілмекті міне. Мына ілмек, одан кейінгі мына протяжка бірінші, екінші протяжкадан алып, бітіп бір ілмек іліп аламыз. Ілмек іліп аламыз да, оны мына ілмекпен қосып, екеуінен бір ілмек тоқимыз. Бір ілмек тоқып, және кішкене тартыңқырап, ілмекті осылай тоқимыз. Одан кейін бір ілмекті тоқып аламыз. Одан бір ілмекті іліп аламыз. Енді осы узордың рапорты осы төрт ілмек. Төрт ілмектен тұрады. Енді тағы да бір ілмекті тоқып аламыз дағы. Бірінші протяжка, екінші протяжкадан бір ілмек іліп аламыз да. Оны сол ілмектінге қосып, екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Бір ілмек тоқып, және кішкене тартыңқыраймыз. Бір ілмекті тоқып аламыз. Одан кейін бір ілмекті іліп аламыз. Енді осылай қайталаймыз. Бір ілмекті тоқып аламыз. Бірінші, екінші протяжкіден ілмек іліп алдық. Оны бірден сол ілмекке қосамыздағы екі ілмектен біреу тоқимыз. Бір ілмек. Кішкене тартыңқырап, жіпті кішкене тартыңқырап отырамыз. Болмаса мына жерде үлкен ойық қалып қалады. Одан кейін бір ілмекті тоқып аламыз, іліп аламыз, тоқимыз, екінші протяжкадан аламыз. Оны осылай бір ілмек қып тоқимыз. Бір ілмек тоқып аламыз. Сонда міне бүйтіп қарап тұрсаңыздар, үш ілмек. Үш ілмек, оның екі жанын тоқылады да, ортадағы ілмек астыңғы екінші ілмекке тоқылады. Одан кейін тағы да іліп аламыз да, бір ілмек тоқып аламыз. Тағы да екі саты астыға түсіп, одан кейін екі ілмектен бір ілмек тоқып, жіпті кішкене тартыңқырап отыруды ұмытпаймыз. Бір ілмекті тоқып аламыз. Одан тоқымаймыз. Тоқып аламыз. Тағы да екінші сатыдан бір ілмек іліп алып, екі ілмектен бір ілмек. Одан кейін бір ілмек. Енді өстіп аяғына дейін тоқимыз. Соңында екі ілмек қалды. Біз үш ілмекті тоқып алдық. Енді бір ілмекті тоқымай аламыз да. Соңғы бір ілмегімізді теріс тоқып аламыз.
Енді тер жағынан тоққанда осы міне тоқылмаған ілмекті осай тоқмай аламыз. Деп тоқманың алдында тоқмай аламыз. Одан кейін осы сирен түсті жіппен тоқылған ілмектерді тоқып аламыз. Міне шүлмек тоқып алдық. Тоқылмаған ілмекті іліп аламыз, тоқмаймыз. 2 3 іліп аламыз, тоқмаймыз. 1 2 шүлмекті тоқып аламыз. Тоқмаймыз. Тоқып аламыз. Тоқмаймыз. Шүлмекті тоқимыз. Енді өстіп тағы аяғына дейін тоқимыз. Мен тер жағынан тоқып алдым. Қазір тоқмамыз осылай көрінеді. Енді оң жағынан тоққанда осы ілмектердің бәрін оң тоқимыз. 42 ілмекті де оң тоқимыз. Жаңа тоқмай кеткен ілмекті де бәрін оң тоқимыз. Міне мына ілмекті енді тоқимыз. Тоқимыз да бүйтіп узорға кішкене тартыңқырап жатқызып тоқимыз. Тоқып алдым. Өстіп енді осы ілмектердің бәрін оң ілмектермен тоқып шығамыз. Ал теріс жағынан бәр ілмекті теріс тоқып аламыз. Ешқандай өзгеріссіз теріс жағынан теріс тоқимыз. Күлгін жіппен тоқып алдық. Қазір тоқмамыз осылай көрінеді. Енді ары қарай ақ жіпті қосып осы узорды ары қарай тоқимыз. Бірінші ілмекті тоқып аламыз. Одан кейін узорға қараймыз. Бізде мына іліп алған ілмек енді тоқылмау керек. Енді тоқылмай алуымыз керек. Және де міне ұзын ілмектер. Енді осы жерден ілмек алуымыз керек. Сондықтан біз қазір мына бір ілмекті тоқып аламыз. Бізде узор өзі үш ілмектен, төрт ілмектен тұрады. Тоқмай алатын ілмек, одан кейін үш ілмек. Енді міне бір, екі. Екі саты түсіп, жаңа күлгін жіппен қалай тоқыдық, тура солай тоқимыз. Үш ілмек тоқып алдық. Ілмек тоқмай аламыз. Одан кейін тағы да тоқимыз. Екі саты түсіп, ілмек алып, екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Және бір ілмек. Ілмегіміз тоқылмайды. Одан кейін тағы да екі саты түсіп, бір ілмек тоқимыз, тоқмаймыз. Не сонда бүйтіп қарап отырсақ, бізде мына жерде ұзын ілмектер бар. Сол ұзын ілмектерден екі саты түсіп, ілмек іліп алып тоқып отырамыз да. Ал мынандай тартылып тұрған ілмектерді тоқмаймыз. Тоқмай аламыз. Сонда өстіп ориентир жасасақ болады осылай. Енді ары қарай аяғына дейін өстіп тоқимыз. Мен тер жағынан тоқып алдым. Енді мына негізгі жібімізді қосамыз. Өстіп әр узордан кейін жіптерді алмастырып отырамыз. Енді ашық түсті жібімізді қосып тағы да қараймыз. Мына жерде бізде тағы ұзын ілмек. Бір ілмекті тоқып аламыз тағы. Ары қарай жаңа екі түсті жіппен қалай тоқыдық, ары қарай осылай тоқимыз. Енді өстіп өз бетімізше өзімізге керек ұзындықты тоқимыз. Жіптерді әрбір узордан кейін алмастырып отырамыз. Енді бұл жерде міне 1 2 3 4 5 рет. 5 рет тоқылып, содан кейін алды тоқылған. Енді ары қарай өз бетімізше тоқимыз. Мен қонышын тоқып алдым. Енді алдын тоқимыз шұлықтың. Ол үшін біз осы 42 ілмекті 3-ке бөліп аламыз. 14 ілмектен 2 шетінен 14 ілмекті айналма бізге өткізіп қоямыз дағы, ортадағы 14 ілмекті тоқимыз. Енді осы 14 ілмекті ортадағы тек оң ілмектермен тоқимыз. Оң жағынан да, теріс жағынан да. Өстіп өзімізге керек размерді өз бетімізше тоқимыз. Мен алдын 20 жол тоқып алдым. Жолдардан.
Енді қысқартамыз. Ол үшін алдыңғы екі ілмекті тоқып аламыз да, екі ілмекті. Одан кейін екі ілмекті былай солға қаратып, сол жаққа қаратып, екі ілмектен бір ілмекті тоқимыз. Енді екінші шетінен де тура осылай соңғы төрт ілмек қалғанға дейін тоқимыз да, тағы да екі ілмекті қысқартып, екі ілмекті тоқып аламыз. Төрт ілмек қалды. Тағы да ілмектерді. Ауыстырып аламыз да, міне өстіп. Тер шығанын қысқартпаймыз, тер шығанын оң қатарлармен тоқып шығамыз. Тер шығанын тоқып алдым, енді оң жағынан тағы да қысқартамыз. Ол үшін жаңағындай тағы да екі ілмектен кейін екі ілмекті қысқартып, тағы да соңғы төрт ілмек қалғанға дейін тоқимыз. Төрт ілмек қалды. Ілмектерді солға қарай қаратып, екі ілмектен бір ілмек тоқып, соңғы екі ілмекті тоқимыз. Енді тер шағынан осы ілмектерді тоқып аламыз. Енді ары қарай мына айналма біспен тоқимыз. Міне жанындағы узорды тоқып алдық. Узор осылай біркелкі тоқыла береді. Енді мына жақтан 22 ілмек. Әрбір шеткі жарты ілмектерден аламыз. Мыналардан. Осылардан 22 ілмек іліп аламыз. Одан кейін ортан тоқып аламыз дағы. Мына шеттен 22 ілмек іліп алып, оны теріс жағынан бір қатар тоқып шығамыз. Узорды узор қып тоқимыз да, алдына іліп алған ілмектер және ортадағы ілмекті сол қалпында тоқимыз. Немен екі шеттен 22 ілмектен іліп алдым. Қазір бізде 82 ілмек бар. Мына шетте 14 ілмек, екі шетінен 22 ілмек, одан кейін мына жердегі 10 ілмек ортада. Енді осы ілмектерді мына осы ашық түсті негізгі жіппен тоқыған кезде қазір узор тоқылмайды, тек узор мына екі жанында ғана тоқылады. Екі жанында ғана тоқылады да, ал мына айнала тек оң ілмектермен тоқылады. Оң жағынан оң тоқылып, теріс жағынан теріс тоқылады. Ол не шұлықтың мына жері. Міне мен осылайша тоқып алдым. Узор осы екі шетте ғана тоқылды да, екі жағына оң теріс ілмектермен тоқылды. Енді ары қарай бізде міне күлгін жіп, осы күлгін жіпті қосып, ары қарай узорды тоқимыз. Одан күлгін жіптен кейін ақ жіпті қосып, тағы да бір қатар узорды тоқып аламыз. Енді ары қарай өз бетімізше тоқимыз. Шұлықтың жанын тоқып алдым. Күлгін жіппен және ақ жіппен екі қатар узорды тоқып алдым. Енді ары қарай табанды тоқимыз. Сол үшін біз мына оң жақтағы 36 ілмекті мына біздің екінші ұшына өткізіп аламыз. Мен өткізіп қойдым. Енді ортадағы 10 ілмектен табан тоқимыз. Бізде мына шетте 36 ілмек, мына шетінде 36 ілмек бар. Енді ортадан 10 ілмектен табан тоқимыз. Табан бізде негізгі жіп ашық түсті жіппен тоқылған. Сондықтан мына жібімізді қосамыз дағы, негізгі жібімізді осы жерден қосып, ары қарай табан тоқимыз. Табан біркелкі 10 ілмектермен тоқылады. Рельефтің узор 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Енді 10-шы ілмекті теріс ілмектермен жандағы бір ілмекпен қосып, екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Енді екінші шетінен де солай. Екінші шетінен де тура осылай тоқимыз, тек соңғы ілмекті оң тоқимыз. Бірінші ілмек тоқылмайды. Теріс жағынан да, оң жағынан да оң ілмектермен тоқимыз. Енді тек ортадағы оң ілмек тоқылады. Соңғы ілмек оны біз оңынан тоқимыз. Оң ілмекпен тоқимыз.
Тер жағынан келгенде соңғы ілмек оң тоқылады, ал оң жағынан келгенде соңғы 13 ілмек теріс тоқылады. Жанындағы бір ілмекпен қосылып. Енді өстіп өз бетімізше мына шетте 4 ілмек, мына шетте 4 ілмек қаланға дейін тоқимыз. Екі шетте 4 ілмек қаланға дейін тоқимыз. Мен соңғы 4 ілмектен қалғанша тоқып алдым, енді ортаны қысқартамыз. Ол үшін 8 ілмекті тоқып аламыз дағы, соңғы 2 ілмекті жанындағы ілмекпен қосып, 3 ілмектен 1 ілмек тоқимыз. Соңғы 2 ілмек қалды, енді осы 2 ілмекті теріс тоқимыз, жанындағы ілмекпен қосып, 3 ілмектен 1 ілмек тоқ. Енді екінші жағынан да осылай қысқартамыз. Соңғы 2 ілмек қалды. Осы 2 ілмекті жанындағы ілмекпен қосып, оң тоқимыз. Енді осылай 3 ілмектен қысқартып, аяғына дейін тоқимыз. Екі шетінен де 3 ілмектен қысқартамыз. Мен соңғы 1 ілмек қалғанға дейін тоқып алдым. Енді артын тігеміз. Менде жіп 2 қабатты кішкене қалыңдау жіп, сондықтан мен жіптің бір қабатын ашып, қазір бір қабатына тігемін. Енді жіпті өткізіп алдым, енді тігеміз. Мына жаңа қалған бір ілмегімізді осы жіптен өткізіп аламыз. Жіптен өткізіп, енді ары қарай әрбір шеткі ілмектерден алып тігеміз. Шеткі ілмектер, осы шеткі ілмектерден алып осылай тігеміз. Мына нені узорды узорға жіптің түсіне келтіріп отырамыз. Әрбір шеткі ілмектерден екі шетінен өстіп алып тіге береміз. Жіпті кішкене тартыңқырап отырамыз. Сырт жағынан қарағанда мынандай болып тігілген қосылған жері білінбей қалады. Енді ары қарай өз бетімізше өстіп қосып тігіп аламыз. Мен шұлықтың артын осылай тігіп қосып алдым. Шұлығымыз 37-ші размерге тоқылды. Енді түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Лайк басып арнаға тіркеле отырыңыздар. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.